Арқалықта тасқын судан зардап шеккендерге 5 қабатты тұрғын үй кешені салынып жатыр. 3 бөлмелі 50 пәтерге табиғи апаттан зардап шеккен облыстың оңтүстік аудандарының тұрғындары қоныстанады. Еліміздегі ірі құрылыс компаниясы тұрғызып жатқан бұл үй соңғы технологиямен салынады. 2 кіреберісінде жеделсаты, бейне домофон, адамның бет жүзін анықтайтын Face ID орнатылады. Ал Рудный қаласында кезекте тұрған 21 шаңырақ баспаналы болды. Көпқабатты жаңа тұрғын үйден пәтер кілтін алғандар қатарында халықтың әлеуметтік осал топ өкілдері, көпбалалы отбасылар мен балалар үйінің түлектері де бар. Облыс әкімдігінің хабарлауынша, Кеншілер қаласында жыл аяғына дейін тағы 6 тұрғын үй кешені қолданысқа беріледі. Мен осы қуанышымды 15 жыл күттім, көпбалалы анамын. Аллаға мың да бір шүкірлігімді айтамын. Және де осы жоғардағы Қостанай акиматына, осы Рудныйдың акиматына, осы үйді алуға атсалысқан ағаларымыздың атына, баршасына үлкен алғысымды білдіремін. 15 жыл күттім. Өте қуаныштымын. Қалай жеткізерін білмей тұрмын.